Әлемдік деңгейде тәжірибе алмасу немесе еуропалық технологияны қазақстандық кәсіпорындарға енгізу. Мыңдаған шақырым қашықтықта игерілген заманауи өнертабыстар біздің елге де жетті. Павлодар мұнай химия зауыты мұнай өңдеу саласындағы әлемдік көшбасшылар салып өткен даңғыл жолмен жүріп, шикізатты өңдеудің жаңа тәсілдерімен келеді. Бюджет қаржысын үнемдей отырып, әлемдік тәжірибені Қазақстанға жерсіндіру мәселесін қалай шешуге болады екен? Бұл жайында хабар барысында толықтырып айтамыз. Павлодар мұнай химия зауыты құрылғалы бері, мұндағыларға алғаш рет жауапты іс жүктеліп отыр. Еліміздегі ең ірі мұнай өңдеуші кәсіпорын күрделі реформа жасап, өндіріске өзгеріс енгізуі қажет. Зауыттың бас директоры Шухрат Данбайдың айтуынша, бастаманың нәтижесі қандай болары айдан анық. В данном случае это очень понятные, коротенькие. Алдымен нақты міндеттер қойылды. Мақсатымыз айқын. Зауытты модернизациялаудың нәтижесінде Еуро 4 пен Еуро 5 санатына сай келетін бензин мен дизель отынына қол жеткізуіміз керек. Түрлі сұйықтықтарды өңдеудің жаңа тәсілі енгізілуі тиіс. Зауыт должен получить гибкую схему переработки различных смесей. Осы ретте мақсат міндеттерді қалайша тиімді жүзеге асыруға болады деген заңда сауал туындайды. Шыны керек, зауыт күрделі өзгеріске аяқ басқалы тұр. Мәселен, қазіргі таңда бұл жерде Еуро 2-нің баламасы, К2 маркалы жанар жағармай өндірілуде. Бірақ аз уақыттың ішінде кәсіпорын заманауи қондырғылармен жарақталып, Еуро стандартқа сай өнім шығаруы тиіс. Кезінде румыниялық мұнайшылар күрделі өзгеріске бет бұрып, сыннан сүрінбей өткен еді. Ендеше олардың тәжірибелері біз үшін ауадай қажет. Что мы достигли? Всех показателей, в первую очередь, которые мы требовались. 2014 году... Қандай жетістік дейсіз бе? Біз өткен жылы алға қойылған міндетті толығымен орындадық. Еуро 5 стандартына сай келетін 5 миллион тонна жанар жағармай өткен жылы өндірілді. Қажет болса, Еуро 6 өңдеп береміз. Одан басқа өңдеу тереңдігін 8%-ға дейін арттырдық. Кроме того, мы увеличили и глубину переработки на 8%, увеличили производство дизеля. Кәсіби мамандардың жетіспеушілігін алға тартып отырған қазақстандық кәсіпорындар үшін тәжірибе алмасудың маңыздылығы жоғары. Яғни осындай деңгейде әріптестік орнату отандық мамандардың біліктіліктерін арттырып, заманауи менеджмент құралдары мен корпоративті басқару принципін енгізуге сеп болады. Мы поехали в Ромпетрол, переговорили с специалистами. Біз Ромпетрол компаниясымен әріптестік байланыс орнаттық. Екі арада мәлімет алмасу жүргізіледі. Мамандарды оқыту ісі де бір жолға қойылған. Соңғы жетістігіміз IT технологиялар аутсорсинга. Бұл ретте Ромпетрол компаниясынан үйренер тұстарымыз көп. Жаңа қондырғылардың арқасында бұрын соңды қолданылмаған жаңа технологияға қол жеткіземіз. Кәсіпорындар арасында технология алмасу оң нәтиже беріп келеді. Оның ісіне румындықтар бар білгендерін еш бүкпесіз үйретіп жатыр. Қазмұнайгаздың Еуропадағы активі бірнеше бағыт бойынша жұмыс жасайды. Атап айтсақ, шикі мұнайды өңдеу мен дайын өнімді Еуропаның бірқатар елдерінде саудалау. Және кәсіпорын модернизация жүргізген уақытта жаңа технологияларды көптеп ұсыну. Біз мұнай химия зауытын модернизациялап, Ромпетролдың ішкі өндірістік технологиясын және біздің мердігер болып табылатын Роминсерв технологиясының біраз бөлігін жаңадан жабдықтадық. Енді Роминсерв Павлодар мұнай химия зауытының APC мердігері. Қазақстан кәсіпорны осыдан 2 жыл бұрын румындық компаниямен келісім шарт жасасқан. Іске кіріскен Роминсерв құжаттарды дайындап, материалдар мен құрал жабдықтарды сатып алуда. Тіпті құрылыс монтаждау жұмыстарын бастап кеткен. Роминсерв это просто APC подрядчик по сути своей. А в проекте Роминсерв APC мердігер ретінде таңдалды. Ал жобалауда Американың UIB компаниясының технологиясы қолданылуда. Біз олардың Лондондық кеңсесімен жұмыс жасаймыз. Олар изометриялық қондырғылар, крекерді тазалау және басқа да құрал жабдықтарды орнатады. Жоба барысында сондай-ақ италиялық кәсіпорынның тәжірибесі ескерілуде. Яғни күкірт өңдеу қондырғысын орнату лицензиясы негізінде бізге көмек қажет болады. На основании лицензии которого мы будем строить установку производства серы. А эти сантеймай
Bun operator din rafinării au fost sortat și testat de-a lungul timpului. Тәжірибе алмасуға қашанда дайынбыз, тіпті бұл біздің міндетіміз десек те болады. Модернизация жүргізу бойынша тәжірибеміз жетерлік. Қазақстан үшін қандай қондырғылар қажет екендігін білеміз. Өз басым Қазақстанда 3-4 рет болдым. Павлодар жеріндегі кәсіпорындар алып көрдім. Руминсервтегі әріптестерімде қашанда ашық, қолғалған істі соңына дейін жеткізіп, сапаға мән береміз. Кезінде біз Қазақстаннан үйренген едік, сол жерде енгізіліп жатқан жаңашылдықтардан құлағдармыз. Зауытты модернизациялау жоспарын жүзеге асыруда румындық мамандармен қатар Италия мен Англиялық әріптестері де көмекке келеді. Шетелдік компаниялар мұнай өңдеу саласындағы технологиялардың лицензиары ретінде кәсіпорында негізгі жобаларды құрастырумен айналысады. Проектно-сметную документацию нам разработал мировой лидер на сегодняшний день в области нефтепереработки компания Техник. Жобалық сметалық құжатты мұнай өңдеу саласының көшбасшысы Техник компаниясы әзірледі. Ал бүгінде мұнай өңдеуде қолданылатын реформинг секілді лицензиялық процестер, каталитикалық крекинг, изомеризация қондырғысын орнату барлық лицензиялық процестерді біз әлемдік деңгейдегі көшбасшы саналатын UAB компаниясына сеніп тапсырдық. Бұл Британ-Американың бірлескен кәсіпорны. Оған бәсекелесе алатын бірнеше алпауыт бар. Бірақ көп емес, саусақпен санар. Это компания UAP. Это совместно британско-американская компания. Бүгінде аталған технология бойынша жұмыс істейтін кәсіпорын Қазақстанда жоқтың қасы. Егер жоба сәтті жүзеге асса, бұл осы бөлімде еңбек ететін адамдардың маңдай тері деп білуіміз керек. Нәтижесі көп күттірмейді. Алдымен экономикаға тиімді жоба екені айтпаса да белгілі. Договор управляющий лицензиар, где улучшая те технологии или потоки, он нам гарантирует. Басқарушы лицензиармен жасалған келісім шартқа сай, технологияны жетілдіретін олар үнемдеудің жолдарын ұсынып отыр. Мәселен, біз екі ай сайын мәліметтерді салыстырып отырамыз. Соңғы кездесуде олар зауыттың 160 миллион долларын үнемдегеніне көзіміз жетті. Встречи, которые проводились в Лондоне, они нам уже сэкономили порядка 160 миллионов долларов. Предусмотрена уникальная технология компании UAP Penex. UAP Penex компаниясының бірегей технологиясын енгізу көзделуде. Penex дегеніміз бұл изомеризация процесі. Аталған қондырғы октансаны 80-ге тең бензин өндірісін тоқтатуға мүмкіндік береді. UAP компаниясы аталған технологияның лицензиары болып табылады. Лицензиаром данной технологии является компания UAP. Румыния кәсіпорнындағылардың айтуынша павлодарлық зауыт дұрыс бағытта дамып келеді. Өйткені қолданыстағы тәжірибені енгізу зауытты модернизациялаудың тиімді тәсілі. Есеп қисап жүргізген отандық кәсіпорын басшылығы бұған көз жеткізді. Вся эта модернизация, весь этот пакет обошелся нам меньше, чем пол миллиарда. Модернизация жасау үшін қазіргі пакетке біз 1 миллиард 480 миллион доллар жұмсаған едік. Бұл Петромедиа үлгісі. Сондықтан аталған салада жинақтаған тәжірибеміз жетерлік. Жеткізушілер және мердігерлермен жұмыс жасау үшін қажетті мәліметтер базасы жасақталған. Бар білгендерімізді қолданбай, тәжірибе бөліспеу жөн емес. Не использовать дальше, не развивать было бы, конечно, плохо. Лицензиарлардың жұмысында ақау болмас үшін шетелдік мамандар Павлодардағы кәсіпорынның басына келіп еңбек етуде. Су жаңа технологияға негізделген өнертабыстар модернизация аяқталған соң өз жемісін береді. Лицензиар компаниялардың өкілдері айтқандай, келер жылдың соңына қарай Павлодар мұнай химия зауыты адам танымастай өзгереді. Требуется время всем. Технология лицензиарлар үшін белгілі бір уақыт қажет. Бұл бір айда бітетін іс емес. Олардың төккен маңдай терінің нәтижесі бойынша біз қажетті көрсеткішке қол жеткіземіз. Өнім сапасы артады. Ол үшін жоғарыда аталған компаниялардың барлық талаптарын сақтауымыз керек. Ни один завод не находится в закрытой оболочке. Обязательно он на него оказывает влияние извне, развитие всей нефтепереработки.
Бірде бір зауыт өзігінен әрекет ете алмайды. Мәселен, Еуропада мұнай өңдеу көрсеткіші азайды. Сәйкесінше жанар жағармай сапасына деген қатаң талап жоқ. Но тем не менее требования к качеству топлива увеличиваются. Жанар жағармай сапасының жаңа стандарттарына көшу үшін уақыт керек. Экономикалық интеграция бұл процесті жеделдетуде. Атап өту керек, жанар жағармай сапасын арттыруды кәсіпорын ерте қолға алған еді. Жаңа қондырғылардың іске қосылуы мен ескілердің жаңғыртылуының арқасында Еуропада келмеске кеткен Евро 2 бензинін шығаруды тоқтатып, өңдеу тереңдігін арттыру көзделуде. Бастысы, көрші елдерден тасымалданатын жанар жағармай импортынан бас тартып, Қазақстанның энергетикалық қауіпсіздігін қамтамасыз ету керек.